Біріншіліктен кейінгі көтеріңкі көңіл күйдің ыстығы басылған жоқ. Алматы студиясындағы әріптесіміз Маржан Болатханқызы осы тақырыпта сұхбат жүргізеді. Арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Маржан, қайырлы таң, эфир тізгіні өзіңде. Рахмет, Жансерік Ирина, қайырлы таң. Баршаңызды тағы да құттықтағымыз келіп отыр. Қазақ бокс тарихында бұрын соңды болмаған оқиға орын алды. Әлем чемпионатында боксшыларымыз 4 алтын, 2 күміс, 2 қолаға қол жеткізді. Осыған орай Сидней олимпиадасының чемпионы Ермахан Ыбырайым мен сол олимпиадада топ жарған Бекзаттай ұлдың әкесі Сейлхан Саттарханов бүгін студияда қонақта. Айта кетейік, Сейлхан ағамыз Түркістан қаласынан чемпионатты тамашалауға арнайы келіп отыр. Қайырлы таң, жеңіс құтты болсын. Өте бір керемет күн болды десек болады. Себебі қазақ боксының тарихында болмаған дәрежеге жеттік. 4-6 деген ол мысалыға тәуелсіздік алғаннан бермен қарап, осы 99 жылы Болат Жұмаділов ден бастап 6 алтын алған болсақ осы күнге дейін. Ал енді біз бір күнде бір жылда 4 алтын алып, айда аспанға бірақ шығардық десек болады. Бұның барлығы әрине тәуелсіздіктің арқасы, әсіресе президентіміздің боксқа деген, спортқа деген көзқарасының арқасы деп есептеймін. Қазір барлық мүмкіншілік бар. Ал енді тек қана жаттығу керек. Рахмет, президентіміздің өзі келіп төбемізде қарап отырды. Қол шапалақтап. Өте бір керемет күн болды. Менде барлық қазақстандықтарды құттықтаймын осы күнге. Бірінші орынға бізді Куба мен Россия арқашан жолымызды бүгіп жүрген. Осы Алматыда өткен әлем чемпионатында Қазақстан тұңғыш рет тарихта болмаған жағдай бірінші орынға жеттік. 4 алтын, 2 күміс, 2 қола медаль алу ол деген үлкен көрсеткіш. 10 баламыздың 8 медалі ол деген 100%-дық көрсеткіш деп айтуға толық негіз бар. Кез келген олимпиадада, дүбірлі додада бір жастың ерекше көрінетіні белгілі. Оның ішінде Жәнібек Әлімқанұлын ерекше айтып өтуге болады. Әсіресе көрермендер, жанкүйерлер оның әдемі ойын өрнегін атап жүр. Негізінде жаңағы әсіресе мынау бірінші Жәнібек Әлімқанұлы, ол деген талант, өте бір талант. Себебі былтыр мынау Астанада мен қатыстым Қазақстан чемпионатында. Бірден 19 жастар жас бала келіп жарқырата қалды. Сонда айтқан болатынмын мен. Әй, осы мына баланы жақсылап еске сақтап алыңыздар. Мінекей менің айтқанда бір жылдан кейін әлем чемпионы болды. Жәнібек Әлімханұлы негізі Қазақстан құрама командасына, жастар құрама командасынан жаңа ғана енген боксшы. Енді жастар арасында әлем чемпионатына қатысып, басқа да дүбірлі жарыстарға қатысып топ жарып жүрді. Ересектердің арасынан келе салып бірден топ жарды. Финалдық ойында ирландық боксшыны екінші раундта нокдаунға жіберді. Мінекей бұл айқын басымдылықтың белгісін береді. Сондықтан Жәнібек Әлімханұлынан біздер болашақта олимпиада чемпионы шығады, әлем чемпионы шығады деген үміттеміз. Иә, енді сіз бокстың жанашырысыз ғой. Осы көрсеткішті сақтап қалу үшін біз не істеуіміз керек? Әлем чемпионы болу қиын екенін белгілі. Біз сондай дәрежеге жеттік қазір. Қазақ спортының ішіндегі жалғыз бокстан біз әлем чемпионымыз. Командалық есепте. Енді осыны чемпион болудан чемпиондықты ұстап қалу әлдеқайда қиын. Сондықтан енді бұрынғыдан да жаңағы дайындықты күшейту керек. Немесе жоғарғы салмақтардың барлығына қайтадан Жәнібек сияқты жігіттерді дайындау керек. 91-ден жоғары салмақтарда. Мінекей сонда ғана біздің Қазақстан сборный Қазақстан командасы бір жұдырық болады. Әділбек Ниязымбетов пен Иван Дычко алтын алмады. Қателік неден кетті деп ойлайсыздар? Негізгі Әділбек Ниязымбетовтың ойын тактикасы. Ол ара қашықтықты айтады ғой, өте сезімтал, чувствительный боксшы. Сондықтан өзінің қарсыласының ударынан 1 мм, 2 мм қорғансызда жүретін боксшы. Сондықтан енді оның ұтылған негізгі себебі өте аз удар, соққыларды өте аз жасайды. Өте аз жасайды. Көп қорғанады, көп жүріп алады. Сондықтан сол себептен оны Куба боксшысы біледі. Негізі Куба боксшысы менен Әділбек Ниязымбетовтың арасындағы бұл үшінші кездесу. Айтады ғой, есеп 1-1 болған. Қазір 2-1 болып, Куба боксшы тағы да алға шықты. Енді күміс медальді, құдайға шүкір, өте үлкен жетістік. Енді қазір ғой, ол қазақстандық жанкүйерлер, қазақстандық боксшылар күміс екен ау, қола екен ау деген сөз айта алады. Ал басқа елдер
қола алғанына, күміс алғанына қуанып, өз отанына оралып жатырмыз. Әрине үлкен жетістік, бірақ Иван Дычкодан да біз алтын күттік. Не себепті топ жаралмады деп ойлайсыз? Иван Дычко жасөспірімдер арасында, жастар арасында және ересектер арасындағы табысты өнер көрсетіп шыққан боксшының бірі. Ауыр, аса ауыр салмақ дәрежесінде. Енді аса ауыр салмақ дәрежесінде өзіңіз айттыңыз, кеше сіздің әріптестеріңіз де өте жақсы айтып кетті. Бір соққыменен ойын тағдырын шешуге болатын. Мінекей, үшінші раундта жаңа Меджидов әзірбайжандық боксшы бір соққыменен ойынның тағдырын шешіп тастады. Енді айтады ғой, бір сәтсіздік дейді ғой, сәтсіздік. Сондай бір ыңғайсыз бір жағдайға түскен Иван Дычко, Меджидов сол мүмкіндікті қолданып, өзінің соққысын айтады ғой, жақтан емес, беттен емес, еселеп, жаңа тура шүйдеден ұрды. Шүйдеден ұрған соққы өте ауыр болады, шүйдеден тиген. Және бірінші ойыннан ғана, бірінші құлағаннан ғана айтады ғой, төреші тарапынан немесе бапкерлердің тарапынан осы ойынды тоқтату керек еді. Екінші мүмкіндік бермеу керек еді. Осы мүмкіндікке қателік болды, әттеген ай осы болды. Осы бар чемпионат барысында. Но дегенмен де Иван Дычко бір айтады ғой, бір соққыдан сынып қалатын боксшы емес. Ол әлі де болса өз күш-жігерін жинап, алдағы уақытта талай жанкүйерлердің айтады ғой, қуантатынына мен толық сенемін. Шлемсіз бокстас туралы не айтар едіңіз? Бұл енді бұл шынында да бұл жеке мәселе. Бұл деген өте күрделі болды негізі. Біз Қазақстан дүние жүзінде бірінші рет шлемді тастап өткен жылы өзіміздің чемпионатымызды өткіздік тұңғыш рет. Біздің жігіттердің барлығы шлемсіз ойнап, бас киімсіз ойнап үйреніп қалды десек те болады. Ал енді басқа мемлекеттің спортшыларының барлығы тура осы Алматыға келіп бас киімдерін шешіп ойнады. Енді бұны мен қолдаймын, себебі мынау көздің, бастың жарақаттары алдында болады. Былтырда бізде көбірек болды ғой. Биыл да болды басқа мемлекетте әсіресе. Болады енді, ол онсыз болмайды. Бірақ соған үйреніп кетеді дағы, олар өзінің басын қорғай бастайды соққыдан. Бұрынғыдай бастарымен кіре бермейді. Сондықтан бұл негізі бұрынғыдан қызықты болды деп есептеймін. Сонда жаңа тәсілдердің ашылуына мүмкіндік береді ғой. Мүмкіндік береді. Бұрын өздеріңіз көріп жүргендей, маскамен шыққан боксшы рингтің ортасына тұрып алып, екеуі бір-біріне қарсы бір-бірін дөңбештеумен болады. Ал қазір ше, қазір бокс өзгерді. Бастағы маска болмағаннан кейін боксшы міндетті түрде аяғын қосты. Аяғын ары-бері қимылдап, бокстың сәнін келтіре бастады. Енді менің, кешіріңіз, менің арманым, болса да өздеріңіз білесіздер, Бекзаттың арманы сол, менің Бекзатымдай керемет бір жастар шығып, ұрықты көтерсе, намысты жастар шығып, олимпиадан екі дүркін, үш дүркін жеңімпазын көрсем деп армандаймын. Мен бұл жас емеспіз ғой, болса да Бекзат солай армандап кетіп еді. Мен екі рет болмаса үш рет олимпиада чемпионы боламын деп еді. Сондай жастар көбейе берсін. Елім, жерім деп жүрегі соққан әрбір қазақстандықтың арманы болуы тиіс. Қазақтың көк туы желбіресін, жетістіктен жетістікке, табыстан табысқа жете берейік. Құрметті көрермендер, студияда қонақта болған Сидней олимпиадасының чемпионы Ермахан Ыбырайым мен сол олимпиадада топ жарған Бекзатты ұлдың әкесі Сейілхан Саттарханов. Мен сөз кезегін астаналық әріптестеріме беремін. Ирина Жансерік. Рахмет, Маржан. Алматыдағы әріптестерімізге тек қана сәттілік тілейміз, құрметті көрермен.